Үшкемпір Әлмешев тұран шағын ауданына қоныстанғанына 10 жыл болыпты. Содан бері жазда шаң, жауын шашында батпаққа батқандарын айтып жеткізу қиын дейді. Әр жылдың басында өтетін әкімдердің есептік кездесуінің бірін қалдырмаған. Айтары жалғыз жолдың жыры болыпты. Биылғы кездесуде де асыға күткен қария берілген уәденің орындалу күнін күткен. Бірден бола қоймайды не нәрсе болса да, бірақ уәдесін беріп болады деп жақсылап әдемі жылы сөзімен шығарып салады. Оның үстіне міне көріп отырсыздар мынау жағдайды болған тірлікті. Бұны жасап жатқан жігіттерге де менің айтар алғысым зор. Өйткені айтады бұл қазақта жол көпір салған жол жасағандардың бұның сауабы мол дейді. Сала мамандарының айтуынша Шымкент қаласында 2800 шақырымнан астам жол бар. Соның 54% тас жол болса, 10% әлі топырақ. Қала тұрғындарының әкімдермен кездесуінде көтерілген 5 мәселенің бірі де сол жолға қатысты. Шаһар басшысы халыққа берген уәдесін орындауға кірісіп, шағалтас төсеп жатыр. Нормаларға сәйкес, бірінші топырақ жолдың беті қырылып, нығыздау жұмыстарын жүргізілетін болады. Соның кейін 15 қалыңдығы 15 сантиметр шағалтас төселіп, оның да нығыздау жұмыстары жүргізілетін. Екшеті күйет ашып, су ағатын жерлер кетіру үшін. Сонда әр атқарылған жұмыстарға бір жыл сапасына кепілдік мерзімі қойып отырмыз. Алғаш 40 шақырымға тас төсеу үшін бюджеттен 200 миллион теңге бөлініп, мердігерлер жұмыстарын бастады. Қазір Тұран және Тассай елді мекенінде жолдар жөнделуде. Мердігерлер жұмыстың 30% атқарып та үлгерген. 4 ауданға 9 шақырымнан тас төселеді. Осы айдың 6-шы күнінен бастап жұмыс бастадық. Қазір күнге дейін 5 километр жұмыс атқарып тастады тазасы. Шағалтастың қалыңдығы 15 сантиметр, жалпақтығы 5 метр. Жалпы биыл 270 шақырым жол төселеді. Оған 800 миллион қаражат қажет. Қала әкімі уәдесінде тұрса, шымкенттіктер топырақ жол деген ұғымнан құтылып, жауын шашында аяқтарына киетін полиэтилен пакеттерін тастайды. Нұрлан Күдиұрлы, Талғат Әбдінәбиев, Константин Гавшов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.